Армысыздар көрермен, естіген болсаңыздар 5-ші шілдеден баста барлығын жаппай қатаң карантинге жабу мүмкін деген хабар келді. Үкіметтің сөзіне сенсек, тек қана 2 аптаға дейді. 2 апта көктемдегідей 1 айға, 2 айға созылмасына кім кепіл? Мен карантинге қарсы шықпаймын, тек бір нәрсе менің ақылыма қонар емес. Егер көктемдегіде қатаң карантин енгізілсе, неге халыққа әлеуметтік көмек көрсетілмейді? Төтенше жағдайларсыз қатаң карантинге жабу бұл күлкілі естіледі. Онсыз да қарапайым халықтың қалтасы жұқарып, қайыр сұрауға сәл қалған жағдайын үкімет көрмей отыр ма, әлде көрмегендей сыңай танытып отыр ма? Көктемде біріне беріліп, біріне берілмеген 42500 теңге шын мәнінде ештеңеге жетпейді. Билікте отырғандар сол ақшаға бір ай күн көріп көрсе, халықтың жағдайын түсінеді деп ойлаймын. Мен бұл сөзім арқылы карантиндік шараларға ешқандай да қарсылық білдірмеймін. Қатаң карантин енгізілсін, бірақ құзырлы органдар той жасап, білген істеп жатқан байсымақтардың тиісті жазасын берсін. Сондай жауапсыз адамдардың кесірі неге қарапайым халыққа тиюі керек? Қазақ десе өзімізге келіп деді. Бірақ сол мәке-сәке қалтаға ақша салды, бармақ басты, көзді қысты деген нәрсе қазақтың түбіне жетеді. Халыққа қазіргі таңда көмек керек, әйтпесе халық сол бір мардымсыз 42500 теңгеге қарап қалған жоқ. Тек жұмыстың болмауына байланысты сол көмекке мұқтаж. Әйтпесе мүмкіндік болса, жұмыс болып жатса, әркім өз күнін өзі көрер еді. Құрметті үкімет, халықты жаппай қатаң карантинге жабуларыңыз олардың жұмыс жасап, бала шағасын асырауға, кредиттерін төлеуге, пәтер ақысын төлеуге, нанын тауып жеуге кедергі болатынын ұмытпаңыздар. Карантиндік шаралар қолданылсын, алайда халыққа тиісінше көмек көрсетілуі тиіс. Кәсіпкерлерге жасап жатқан көмектің қарапайым халыққа тиіп жатқан көмегі шамалақ. Азық-түліктің, дәрі-дәрмектің бағасы аспандап кетті. Осылай жалғаса беретін болса, халық шынымен де Үндістандағыдай қайыршы болып кетпесіне кім кепіл? Сол себепті халыққа лайықты көмек көрсетулеріңізді сұраймыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.